Армыстар ардақтағайын эфирде жаңалықтар студияда Гүлнас Каукен, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталып өтсек. Баспанаға мұқтаж жандардың мәселесін шешу басты назарда. Елімізде 5-10-20 бағдарламасы жүзеге асырылмақ. Әскери қызметкерлер бақылау бекеттерінен кетуде. Сонымен қатар қала көшелерін полиция қызметкерлерімен бірге патрульдеу жұмысы да тоқтатылды. Соңғы қоңырау 4-ші маусым күн өтеді. Салтанатты шара қонақтарсыз ашық аспан астында ұйымдастырылмақ. Осы және өзге ақпарат жөнінде толығырақ, Қазақстанда тыныштық режимі сағат 22:00-ден таңғы 9:00-ға дейін болады. Парламент мәжілісінің жалпы отырысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын екінші оқылымда талқылау кезінде тыныштық режимін сақтау мәселесі қаралды, деп хабарлайды Қазақпарат. Қазақстан Республикасы Конституциясының 14-ші бабының заң мен сот алдында жұрттың бәрінің теңдігі туралы талаптарын сақтау мақсатында тыныштық режим сақтау бойынша уақыт барлық үшін бірдей болып белгіленді. Жұмыс күндері сағат 22:00-ден таңғы 9:00-ға дейін, демалыс және мереке күндері сағат 23:00-ден таңғы 10:00-ға дейін, деді депутат аталған заң жобасы бойынша баяндамасында. Бұдан бұрын хабарланғандай, Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы екінші оқылымда мақұлданды. Төтенше жағдай кезінде мерзім өтіп кеткен құжаттар 10-ші шілдеге дейін жарамды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Мерзімі өтіп кеткен құжаттарды төтенше жағдай аяқталған күннен бастап 2 ай ішінде ауыстыруға болады. Қаулы бойынша 10-ші шілдеге дейін жарамды деп танылған құжаттардың ішінде жеке басын куәландыратын құжаттар, жүргізуші куәліктері, оның ішінде міндетті техникалық байқаудан өту туралы уақытша куәліктер, азаматтық және қызметтік қару және оның патрондарын сатып алуға, сақтауға және алып жүруге рұқсаттар. Визалар Қазақстан Республикасында уақытша және тұрақты тұруға арналған рұқсаттар, еңбекші көшіп келушіге және шетелдік жұмыс күшін тартуға жұмыс берушіге рұқсаттар, пана іздеуші адамның куәлігі бар. Хабарым жалғастырамыз. Қазақстанда 64 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Оның ішінде Нұр-Сұлтан қаласында 4, Шымкент қаласы мен Қостанай, Атырау облыстарында 1 адамнан, Қарағанды облысында 12, Батыс Қазақстан мен Қызылорда облыстарында 9 адамнан, Павлодар облысында 15, Шығыс Қазақстан облысында 2 адам, Алматы облысында 10 адам сауығып шыққан. Жалпы Қазақстан бойынша жазылғандар саны 2287-ге жетті. Шығыс Қазақстан облысында 12 мамырдан Семейден өзге барлық қалалар мен аудандарда кезең-кезеңмен жұмыс режиміне көшу басталды. Қаламызда жағдай күрделі күйінде қалып отыр. Коронавирустық инфекцияны жұқтырудың жоғары қаупі бар. Соңғы аптада қауіпті ауру жұқтырғандардың саны айтарлықтай артты. Облыста 53 адамнан коронавирус инфекциясы расталған, оның 43-і Семей қаласынан. Ресми деректер бойынша негізгі ошақ Шығыс кенті болып отыр. Онда 26 жұқтыру жағдайы тіркелген. Осыған байланысты Семей қаласында қосымша карантиндік шараларды енгізу туралы шешім қабылданды. Запрещается въезд и выезд. Жасыл дәлізбен тіршілікті қамтамасыз ететін арнайы санаттарды қоспағанда қаладан шығуға және кіруге тыйым салынады. Мен Семей мен Өскемен қалаларындағы қоғамдық көлікке қатысты мәселелерден хабардармын. Осыған байланысты қала әкімдеріне автобус санын арттыруды тапсырамын. 8 мамырдан бастап облыс аумағына келетін барлық адамдар қатаң түрде экспресс тестілеуден өтуде. Жалпы Шығыс Қазақстан облысы бойынша карантиндік іс-шаралар 1 маусымға дейін жалғасады. Облысымызда төтенше жағдай кезінде шектеу шараларын бұзған 1356 адамға қатысты әкімшілік іс қаралған. Шығыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, төтенше жағдай режимі жарияланғаннан бері өңірде полиция қызметкерлері көшелерді патрульдеп бірнеше мәрте рейд жүргізген. Нәтижесінде шектеуді сақтамаған тұрғындар анықталып, оларға қатысты әкімшілік хаттама толтырылған. Жалпы өңірімізде төтенше жағдай режимін бұзу бойынша 1356 және төтенше жағдай кезінде құқықтық тәртіпті бұзуға итермелейтін әрекеттерге қатысты 17 әкімшілік іс қаралған. Сот 845 адамға ескерту жасаса, 284 адамға 10 мен 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерін аралығында айыппұл салынған. Сондай-ақ 227 адам қамауға алынған, дейді департаменттің баспасөз хатшысы Әйгерім Нұрғасина.
Қазақстан қарулы күштерінің әскери қызметкерлері Семейге өткізу бекеттеріндегі қызметтерін тоқтатты. Сонымен қатар қала көшелерін полиция қызметкерлерімен бірге патрульдеу жұмысына шықпайды. Естеріңізге сала кетсек, елімізде төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты 15 өткізу бекеттерінде кезекшілік атқаруға әскери қызметкерлер мен әскери техника жұмылдырылған болатын. Бұдан бөлек олар қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен карантин тәртібін сақтау мақсатында қала көшелерін патрульдеуге қатысты. Республика аумағында төтенше жағдай мен қосымша шектеу шараларының енгізілуімен шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері мен арнайы әскери техникасы тәулік бойғы кезекшілікке шығарылған болатын. Олар Семей мен Өскемен қалаларының шекарасындағы 15 өткізу бекеттерінде полиция және медицина қызметкерлерімен бірге жұмыс атқарды. Кезекшілік 3 ауысым бойынша жүргізілді. Әр өткізу бекетіне 6 әскери қызметкерден тағайындалды. Өткізу бекеттерінде олар полиция қызметкерлерімен бірге қалаға кіріп шығатын көліктерді тексеріп отырды. Семей Алматы трассасында орналасқан нөмірі 4-ші бекетті жинау үстіндеміз. Бұл аталған бекет 2 сәуір күні Қазақстан Республикасы төтенше жағдай енгізілуіне байланысты енгізілді. Бұл біздің мақсатымыз әскери қызметшілер, полиция және медбике қызметкерлерімен бірге трассада орналасқан машиналарды қалаға кіруін шығуын қадағалаудамыз. Атап өтерлігі, әскери қызметкерлер өткізу бекеттерінде автокөліктердің кіріп шығуын қадағалап қана қоймай, қала көшелерін патрульдеу жұмысына да жұмылдырылған болатын. Полиция қызметкерлерімен бірге кезекшілік атқарған шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері міндеттерін лайықты орындады. Атап айтқанда, олар дүкенді тонамақ болған ұрыны және автокөліктерді тонап келген азаматты ұстаған. В период с 2 апреля по 10 мая шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері 2 сәуірден 10 мамырға дейін Семей қаласы бойынша полиция қызметкерлерімен бірге патрульдеу шараларына жұмылдырылды. Бұл мақсатқа 430 адам тартылды. Бірқатар әскери қызметкер ерен еңбегі үшін грамота және алғыс хаттармен марапатталды. Төтенше жағдай мерзімінің аяқталуына байланысты өткізу бекеттерін күшейтуге, зарарсыздандыру мен елді мекендерді патрульдеу шараларына жұмылдырылған шығыс өңірлік қолбасшылығының жеке құрамы мен арнайы әскери техникасы әскери бөлімдеріне қайта оралды. Гүлназ Қаукен, Самат Секенов, Семей телеарнасы. Семейде бақытты отбасы республикалық әлеуметтік бағдарламасының 2-ші кезеңіне құжаттарды қабылдау жұмысы жанданды. Естеріңізге сала кетсек, аталмыш мемлекеттік бағдарламаға азаматтардың тек 3 санаты ғана үміткер бола алады. Өтініштер қалалық тұрғын үй шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінде қабылдануда. Сондай-ақ баспана кезегінде тұрғандардың мәселесін шешу үшін елімізде 5-10-20 мемлекеттік бағдарламасы іске қосылатын болады. Жаңа бағдарламаның шарттары жөнінде толығырақ келесі бейнематериалдан көре аласыздар. Естеріңізге сала кетсек, бақытты отбасы бағдарламасының 2-ші кезеңі ағымдағы жылдың наурыз айында басталған болатын. Алайда елімізде төтенше жағдайдың жариялануымен жұмыс тоқтатылып, бүгінде қайта жанданды. Бағдарлама шарттары өзгерген жоқ. Жолдама тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің 1-ші қабатында беріледі. Айта кетерлігі, өтініш берушілер бір адамнан барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып қабылданады. У нас участвуют 3 категории, это многодетные. Бағдарламаға үй кезегінде тұрған азаматтардың 3 санаты қатысады. Оларға көп балалы отбасылар, толық емес жанұялар және мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасылар жатады. Бүгінгі таңда 39 жолдама берілді. Атап өтерлігі, карантин тәртібі енгізілгенге дейін құжаттарды тапсырған тұрғындар оларды жаңартып, жолдаманы қайта алулары тиіс. Сонымен қатар, бүгінде баспана кезегінде тұрғандардың мәселесін шешу үшін үкімет тарапынан кредиттік тұрғын үймен қамту бойынша 5-10-20 жобасы қолға алынған. Аталмыш бағдарламаға жергілікті атқарушы органдарда үй кезегінде тұрған барлық азаматтар қатысады. Бүгінде олардың саны 10896 адамды құрайды. Қазір тізімдерді өңдеудеміз, яғни үй кезегінде тұрған барлық азаматтарды санат бойынша бөлдік. Аталмыш тізімдер қаржы орталығына жіберілді. Олар әр тұрғынмен жекелей жұмыс жасайтын болады. Бұл бағдарлама ипотеканы 20 жылға төмен мөлшерлемемен ала алатын бюджеттік сала қызметкерлеріне қол жетімді болмақ. 5-10-20 пилоттық жобасы Нұрлы жер бағдарламасының жаңа бағыты ретінде іске қосылмақ. Баспананы бағдарлама аясында салынған жаңа тұрғын үй кешендерінен де жеке құрылыс салушылардан да сатып алуға болады. Қазір оның шарттары талқылануда. Жобада әр өңірдегі тұрғын үй шаршы метрінің бағасы бекітілген. Мысалы, өңірімізде 1 шаршы метрдің бағасы 160 мың теңгені құрайды. Бұл ретте баспананың құны 12 миллион теңгеден аспау тиіс. Бөлім өкілдерінің айтуынша, бұл әзірге алдын ала жасалған механизм. Алдағы уақытта жобаға бірқатар
тұрақтар пункттер мен шарттар қосылады. Қажет ақпаратты 56-48-11 телефоны бойынша, немесе коммуналдық бөлімдегі 209-ші және 211-ші кабинеттен алуға болады. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Елімізде төтенше жағдайдың аяқталуына байланысты 42500 теңге мөлшеріндегі әлеуметтік төлемді алуға өтініш беру тоқтатылды. Бұл туралы қалалық жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық халықтілерін тіркеу бөлімінің жетекшісі мәлімдеді. Әлеуметтік қолдауға қанша семейліктің ие болғандығы туралы толығырақ келесі бейне материалда. Естеріңізге сала кетсек, 42500 теңгені құрайтын жәрдемақы елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты тағайындалған болатын. Оған 7 санаттағы азаматтар үміткер болды. 2020 жылдың 11 мамырында республика аумағында төтенше жағдай мерзімі аяқталды. Осыған байланысты 42500 теңге мөлшеріндегі төлемді алуға жаңа өтініштерді қабылдау жұмысы да тоқтатылды. Бүгінде өтініштерді қабылдау порталы жабылды, яғни өтініштер қабылданбайды, әлеуметтік төлемдерді төлеу тоқтатылды. Бірінші кезеңде аталмыш әлеуметтік көмекті Семей қаласы бойынша жиыны 86174 адам алды. Олардың 50147-сі бүгінде әлеуметтік қаржылай көмекті екінші мәрте алғандар. Атап өтерлігі әлеуметтік төлемді екінші рет өтінішті төтенше жағдайдың бірінші айында, яғни 16 сәуірге дейін тапсырғандар алды. Ал 11 мамырға дейін тапсырылған өтініштер міндетті түрде қаралып, ережеге сәйкес болған жағдайда ғана тағайындалады. Әлеуметтік қолдау төтенше жағдайға байланысты енгізілген. 11 мамырда Қазақстан бойынша төтенше жағдай аяқталды. Осыған байланысты әлеуметтік төлемді тоқтатылды. Өздеріңіз білесіздер, бірқатар аймақта, соның ішінде Шығыс Қазақстан облысында карантин тәртібі жалғасады. Алайда бұл шектеулер барысында ешқандай әлеуметтік төлем қарастырылмайды. Қалалық жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық халықтілерін тіркеу бөлімінің жетекшісі Мұрат Құржықаевтың айтуынша, порталдағы техникалық ақауларға байланысты әлеуметтік төлемді ала алмаған азаматтармен қазірде түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Мамыр айы оқу жылын қорытындылайтын кезең. Бұл күндері қала оқушылары бөлім бойынша жиынтық бағалау жұмыстарын тапсыруда. Ал келесі аптадан 90 бойынша қорытынды жұмыстарды тапсыру басталады. Барлығы қашықтан жүргізілуде. Ал түлектер ұлттық бірыңғай тест тапсыруға дайындалуда. Соңғы қоңырау салтанаты 4 маусым күні өтеді. Еліміздің өзге өңірлеріндегі сияқты семейлік оқушылар үшін де оқу жылы әдеттегідей аяқталмайды. Олар 4-90-ды қашықтан оқыды. Қашықтан оқыту мектептер үшін жаңа әдіс, сондықтан оны енгізу кезінде белгілі бір қиындықтар туындады. Алайда мұны ұстаздар мен ата-аналар біртіндеп шешті. Қиындықтарға қарамастан балалар қажетті оқу бағдарламасын меңгеруде. Бүгінде жұмыстың қорытындысы шығарылуда. Оқушылар бөлім бойынша жиынтық бағалау жұмыстарын тапсыру үстінде. 18 мамырда 90 бойынша жиынтық бағалау басталады. Барлығы қашықтан өткізіледі. 4-90-да барлығы қашықтан оқығандықтан 9 бен 11 сыныптарда қорытынды аттестаттау болмайды. Қорытынды бағалар 1-ші, 2-ші, 3-ші және 4-90-дардың негізінде қойылады. 11 сыныптар ұлттық бірыңғай тестілігі дайындықты бастады. Яғни оларға тестке дайындалу үшін көп уақыт пайда болды. Түлектерге педагогтар мен ұлттық тестілеу орталығының сайты көмектеседі. Орталық 70-ден астам тегін тест дайындады. Биыл Семейде 1640 оқушы мектеп бітіреді. Қазір кезде ұлттық бірыңғай тестілеуге тіркелу аяқталды. Ол электронды тәсілмен өткізілді. Нәтижесінде ұлттық бірыңғай тест тапсыруға 1417 адам, немесе түлектердің 85% ниет білдірген. Атап өтерлігі, 11 сынып оқушылары 90-дық жиынтық бағалаудың орнына қорытынды бақылау жұмыстарын тапсыруда. Карантин мерзімінің ұзартылуына байланысты соңғы қоңырау салтанаты 4 маусымда өтеді. Карантин алынбағандықтан оқушылар мектепке бармайды, яғни соңғы қоңырау мерекесі болмайды. Бірақ ол түлектер үшін 4 маусымда атап өтіледі. Әдетте жыл сайын бітіру кештері аттестаттарды тапсыру маусым айының ортасында өткізіледі. Бірақ балалар биыл қорытынды аттестацияны тапсырмайтындықтан ол 4 маусымда болады. Білім министрлігінің ұсынысы бойынша соңғы қоңырау салтанаты көп қонақты
сақтарсыз, ғимаратта емес, ашық аспанасында өткізілуі тиіс. Түлектер аттестат алғаннан кейін тал отырғызады. Білім министрлігі балабақшалардың жұмысын қалпына келтіру алгоритмін әзірледі. Алайда жағымыз эпидемиологиялық жағдайға байланысты, Семейде бұл мәселе әзірге ашық күйінде қалып отыр. Мы ждем официального решения регионального штаба. Біз Шығыс Қазақстан облысы өңірлік штабының ресми шешімін күтіп отырмыз. Тек содан кейін ғана кезекші топтардың немесе балабақшалардың толық жұмысы басталады. Яғни бұл біздің өңірдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты болады. Бірақ бүгінде балабақшалар ашылу мәселесін пысықтап дайындалып жатыр. Жаз басталысымен бірінші сыныпқа өтініштерді қабылдау басталады. Биыл бұл рәсімде өзгерістер жоқ. Қабылдау 1 маусымнан 30 тамызға дейін жүргізіледі. Өткен жылдан бастап өтініштермен тиісті құжаттарды беру электрондық тәсілмен жүзеге асырылады. Рыскүл Адвасова, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы. Елде коронавирус инфекциясының таралуына байланысты көптеген ұйымдар өз қызметін уақытша тоқтатып, қашықтан жұмыс режиміне көшкен болатын. Ал мұндай кезде үйде спортпен қалай шұғылдануға болады? Бұл туралы мамандар өз тәжірибелерімен бөліскен еді. Тілші бейнематериалына назар аударайық. Спорт адамның ерік жігерін шыңдап, төзімділікке, шыдамдылыққа, ептілікке тәрбиелейді. Әр спорт адамның мінез құлқына өзінше әсер етеді. Ал спортты жанына серік еткендер, арнайы залдарға барып өткізіп келген жаттығуларын қазіргідей жағдайда қалай жалғастыра алады? Бұл сауалға сала мамандары жауап берген еді. В период ограничительных мер шектеу шаралар уақытында бірінші кезекте дұрыс тамақтану, темірдей тәртіппен үнемі жаттығу керек. Ал жұп және тақ күндері далаға шығуға мүмкіндік алғандар үшін таза ауада серуендеудің пайдасы мол. Айтарым, аптасына 2 рет жаттығып тұрыңыз. Жиі жаттығуға денсаулығыңызға мүмкіндік берсе, аптасына 4 рет жаттығуыңызға болады. Кейбір спорт ұйымдары белгіленген уақыт бойынша онлайн жаттығу өткізеді. Бұл күнделікті тәртіпті сақтап, босаңсуға жол бермейді. Во время ЧП мы начали. Төтенше жағдай уақытында онлайн жаттығуды қолға алдық. Барлығы қосылып белсендік танытты. Осы форматта күнделікті дене шынықтыруға 1 сағаттан аса уақыт бөлеміз. Үй жағдайындағы әлеуметтік желілер арқылы да жаттықтыруымыз белсенді. Қазіргі пандемия уақытында денсаулыққа ерекше мән беріп, жеке бас тазалығын қатаң сақтау маңызды. Сондай-ақ салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдану адамның көңіл күйіне де оң әсер ететіні сөзсіз. Рыскүл Мадвасова, Фатима Айдын, Жақсылық Серікбек. Және соңғы ақпарат, елімізде алдағы 3 күн жаңбырлы болады. Синоптиктер 14-16 мамырға арналған ауа райы болжамын жария етті, деп хабарлайды Қазақпарат Қазгидрометке сілтеме жасап. Республиканың барлық аумағында құбылмалы ауа райы күтіледі. Бұған синоптикалық процестердің тез ауысуы ықпал етеді. Қазақстан арқылы өтетін фронтальды бөліктер аймақтарға нөсер жаңбыр мен найзағайлы таза ауа массаларын жеткізіп, күндізгі температура 24-33 градустен 15 градусқа дейін төмендейді. Сондай-ақ кей жерлерге тұман түсуі мүмкін, дауыл соғып, бұршақ жауы ықтимал делінген хабарламада. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтардың толық нұсқасын semi.tv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.